Bir günü Medine qalası dürsüldep ketti. Elin bәрі bұл не болды деп таң қалды. Сонда біреу, бұл Абдурахман ибн Ауфтың 700 түйесі ғой, келе жатқан Абдурахман Ауфтың керуені деді. Бұны естігенде Айша анамыз радиаллаһу анха, Абдурахман ибн Ауфтың дүниесіне Алла береке берсін. Әрі оның ахиреттегі сауабы одан да жоғары. Алла елшісінің оған Алланың иелігімен сәлемі болсын, Абдурахман ибн Ауф жәннатқа еңбектеп кіреді деген хадисін жеткізді. Бұл сөзді Абдурахман ибн Ауф естіген кезде Айша анамызға жүгіріп келіп, "Я мүміндердің анасы, расында Алланың елшісі мен жайында солай айтты ма?" дейді. "Я" дегенде, "Сізді куә етем, дәл осы 700 түйені үстіндегі затымен түгел Алла жолында садақа еттім" дейді. Міне қараңызшы, қандай атымтай жомарт болған. Сізде тым құрғанда Алла үшін 100 теңге, 200 теңгені Жәннәтіл Фирдауси қорына садақа ретінде жіберетін болсаңыз, ол садақаңыз мыңдаған шәкірттің білім алуына, мыңдаған ғалымның осы біздің елімізден шығуына жәрдемдескен боласыз. Және оның әрбір жасаған ізгі амалы үшін де сіз қияметке дейін сауабын алып отырасыз. Сондықтан да бұл сауаптан құр қалмаңыз.